Халғарасында жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру. Ақпан айында осы мақсатпен облыс орталығында адал жол акциясы бастау алған болатын. Шар аясында тиісті органдар тұрғындарға ақпараттық түсіндіру жұмыстарын жүргізуді. Мұндай акция өңіріміздің барлық аудандарында өтпек. Бүгін Қызылжар ауданының мемлекеттік қызметшілері автокөліктер шеруін ұйымдастырды. Шараға велосипедшілер де атсалысты. Адал жол акциясының жалауын алып, Бескөл ауылының орталық көшелерімен жүріп өткен спортшылар орталық алаңға тоқтады. Бұл маңдағы бұны өкілдері жастарға қоғамдық індеттің залал туралы айтты. Осыған ұқсас шаралар алдағы уақытта Ақжар және Уәлиханов аудандарында да өткізілмекші. Аудан өкілдеріне бүгін адал жол акциясының жалауы табысталды. Акция аясында эстафетаны бүгін Қызылжар ауданынан алып атырмыз. Осы бағыт бойынша ауданымызда көптеген шаралар өтіп атыр. Нақты ол мынау дөңгелек үстелдер, флешмобтар, кездесулер.